Балабақшаға ертегі кітап өз қолыммен. Мына кітаптың сырты «Теремок» деген ертегі. Суреттерін осылай шығарып алып, жабыстырып, екінші жағына сөздерін жабыстырып қойдым. Біздің балалар орыс балабақшасына барады, сондықтан сказкамыз, ертегіміз орыс тілінде. Мінекей, осындай ұзын болғасын, астына жабыстырып қойдым, сөздері сыйсын деп. Ең соңында ерініп кетіп, осылай сөздерін осылай жабыстырып қойдым. Қалай шыққан? Сыртын осындай жылтырақ, әдемі немен нетіп қойдым, білмеймін не екенін, әйтеуір жылтырақ жабыстырып қойдым. Қалай, әдемі ме?